Көліктесе елең етпейтін адам жоқ шығар сірі. Ендеше темір тұлпары бар жандарға бензин үнемдеудің шаралары жайлы айта кетсек, жанар жағармайды мейлінше аз жұмсап үйренсеңіз, отбасы бюджетінде біршама үнемдей аласыз. Момент постоянно қорабы автоматты салынатын көліктерге қарағанда қолмен салынатындарды 6% жанармай үнемдейді. Жаңа көліктің көндігі өте маңызды. Салоннан сатып алған су жаңа машинаның алғашқы 300 шақырымы көлікті көндіктіру барысы болу тиіс. Алғашқы 500 шақырым ішінде мотордың жылдамдығын 1800 ретпен асырмай, мүмкіндіктің барынша бір қалыпты жүру жөн. Ал келесі 500 шақырымда мотордың айналу жылдамдығын 2000 реттен асырмау керек. Әрине, бұл кеңестер темір тұлпары бар және болашақта автомобиль сатып алғысы келетін тұтынушылар үшін пайдалы болады деген сенімдеміз. Дегенмен Алматы қаласының тұрғындарының жанармай үнемдеудегі әдіс тәсілі езуіңізге күлкімен таңдан сұйылатады. Бәз біреулер көлікті сатып алып жолға шықпай жүрсе, енді біреулер жанармайды аз жағатын темір тұлпар сатып алады екен. Енді көбірек жүрмеуге тырысамыз, себебі қазір өздеріңіз білесіздер, бензин өте қымбат. Бағасы да шарықтап кетті соңғы айларда, әсіресе әлі алда да қымбаттау мүмкін деген болжам бар ғой. Сондықтан тек қана жұмыс бабымен ғана баруға тырысам, артық жүріс деген жоқ баяғыдай. Ну, наверное, надо не сильно гонять, потихоньку ездить и вовремя менять фильтра, масла. Бұнда Алматыда пробка кезінде мен Instagram, қазір әншілердің арасы көп қой, Instagram парақшасына отырып, WhatsApp-пен жана осы жерде келе жатырмыз, пробка болып жатыр деп. Көп түрлі жағдайлар көп болады негізінде. Көлік тез қозғалып келе жатқанда терезені ашуға болмайды. Тез жүріп келе жатқан көліктің ауа суытқышын өшіріп, терезе ашып энергия үнемдеуді жөн көретін жүргізушілер бар. Бұл қате көзқарас. Терезе ашқанда ауа алмастырғыш жұмыс істеп тұрған кездегіден 10% артық жанармай шығындалады. Бір күн ішінде жанармай бекеттеріне барудың ыңғайлы мезгілдері болады. Таңғы мезеттер мен кешкі мезгіл жанармай толтырудың тамаша уақыты болып саналады. Сондай-ақ газды шұғыл басуға болмайды. Газды шұғыл басу жанармайдың толық жанып бітуіне мүмкіндік бермейді.